Так, мына светті өшіре салайын. Осы мына жапқышты аша салайын. Әйтпесе үйім қап-қараңғы болып қалады. Так, ашайық бәрін. Мына Wi-Fi жақсы ұстайды, жақсы болды сатып алғаныма. Так, мына терезені аша салайын. Так, ар жақтағы терезені аша салайын. Так, ой, не болды, аштым. Жақсы болып қалды енді. Так, хей, бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге мен Дайскелет. Қалайсыңдар достар? Короче, мен бүгін дегенде кеше новый үй салған болатынмын. Міне достар, мына жерде отыратын бар. Былай отырып көшеге қарай қарауға болады достар. Мына жерде секіретін батут, мынандай не тұқылдайтатын да достар. Сондай мынау холодильник достар. Қарным ашып кетті, бірдеме алып жейінші. Так, бір сок, бір нан алайыншы. Так, жұмыртқа жемей ақ қояйын. Так, бір нан болды. Так, отырайық. Осылай жеп отырамыз ғой достар. Так, жақсы. Менің подписчиктерім болса, менімен ойнағысы келіп жүрген 1.18 жазып алыңыздар. Және де менің каналыма комментарийіме жазыңыздар, бірге ойнайықшы деп. Сосын достар, сіздермен бірге мен бірге ойнайтын боламын. Выживание мысалы достар. Так, мына өзім жеп алайыншы жеп. Сол мас болып қалды. Так, о, болды. Так, мына свет жаға алмайды че-то да достар. Мына свет неге жаға алмайды достар? Айтып жіберіңіздерші. Достар, қараңыздар, мен мынандай новый Нива сатып алдым. Бұрынғы машинам сынып қалды. Сосын деген оны сатып жібердім де, новый Нива алдым достар. Сіздер арнаға тіркеу лайк басып кетіңіздер. Видео қызықты болады деген ойдамын. Так, қазір Ниваны көрсетемін. Қазір кілт алып алайын Ниваны. Так. Так, мінеміз. Достар, мына қараңыздар, осындай не алдым, компьютер. Қызық деген ойдамын. Міне микрофон, жақсы микрофон да достар. Так, мына қос, ой, қос клавиатура, мышка. Так, мында ма екен кілт? А, жоқ, мында екен ғой, мен мында тастап кеттік екен ғой. А, міне бәсе, ол мынау ғой. Так, енді кеттік. Так. Достар, сендер арнаға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Дөңгелек. Достар, нөмерін көрдіңіздер ме? Так, от алдырайық. О, достар. Жақсы, жақсы. Бірақ достар артқа жай жүреді, алға кішкене қатты жүреді. Өзіме нормально жүруге болады достар. Заттар тиеуге болады базардан. Мысалы, қаладан, базардан тамақ алып, багажникке салып алып кетуге болады. Так, бензин бітірмей қояйын достар. Ертең бензині керек болады. Бензин деген. Так, парковкаға қойып қояйын. Ё-моё, маған ше, мына жерге гараж жасау керек, гараж. Сол кезде жақсы көрінеді мына машина. Так, болды. Машинадан түсейік. Ё-моё, мына жерде нелер қағып қойған ғой, хлопушка дегендер. Артта достарыммен отыруға болады достар. Подписчиктермен отыратын боламын енді достар. Так, достар, мені 90 90% не подпискасыз көреді екен. Подписаться етіп қарайық, достар. Мына видеом қызық болады ертең. Так, ключін салып қояйын. Так. Міне. Так, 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 так. Видео салып тастайын, достар, мен. Так, микрофон қосып қояйын. Так, мына қосып қояйын. Ой, кешегі. Не ғой мынау кино? Так, салып тастайын. Так, ютубқа кіреміз, саламыз. А, болды, салынып жатыр, достар. Так, енді түсейік. Мына камераны ше, маған басқа жерге қою керек, достар. Басқа жерге қойып. Так, мына жер. Ой, жоқ, мына жер менің басымның артынан түсіреді ғой. Жанға қойып қойыншы. Хотя бы басымды түсіреді. Так. Мына жерге отырып жасау өзінің менде Wi-Fi-ды қосып отыруға болады екен. Так, мында микроволновка, мында кофе жасайтын. Так, мына жерде не жасайтын?